Плеврит бұл қабыну нәтижесінде плевра қуысына сұйықтықтың жиналуы, науқастың кеудесінде ауырсыну, жөтел, ентігу пайда болады. Уақытылы ем болмаса асқынуға, тыныс жетіспеушілігіне әкелуі мүмкін. Дер кезінде дәрігерге қаралу тез қалпына келудің ең дұрыс жолы. Біз плевритті ерте анықтау үшін тексеріс жүргіземіз. Дұрыс ем арқылы науқас тез жеңілдік сезінеді. Сіздің уақытылы әрекетіңіз өмір сапасын сақтайды.